Құрметті көрермен, назарларыңызға жаңалықтар. Студияда Жамбыл Зинолла. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Түркістанға барды. Сапар барысында халықаралық әуежайдың техникалық ашылуына қатысты. Қаладан 20 шақырым жерде орналасқан әуежай келер жылы толық іске қосылады. Айта кету керек, құрылыс жұмыстары мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүргізілді. Әуежай жылына 3 миллионға жуық жолаушыға қызмет көрсетеді. Таяу уақытта Елорда, Алматы, Ыстамбұл тұрғындары киелі мекенге ұшақпен тура жететін болады. Кейін Қазақстанның басқа облыстары мен Меккеге қатынауға мүмкіндік туады. Бұдан кейін елбасы Түркістан Арена стадионында болды. 7000 адамға арналған стадионда спорттың бірнеше түрі бойынша жан-жақты жаттығу жасауға барлық мүмкіндік бар. Былтыр Түркістанда біраз нысан пайдалануға берілді, олардың дені әлеуметтік маңызы жоғары ғимараттар еді. Биыл мәселен әкімшілік іскерлік орталықта салынады деп жоспарланған 89 нысанның тағы 23-і тапсырылады. Соның бірі конгресс холл. Бұл облыстың салтанатты жиындары өтетін 1000 орындық көрермен залы бар мәдени орталық. Ақтөбеде коронавирус 3 айлық нәрестеден анықталды. Ата-анасы тұмауратып сырқаттанған бөбегін ауруханаға жеткізген, алынған тест оң нәтиже берді. Қазір бұл отбасымен байланыста болған, барлық жақындары оқшауланып, дәрігерлердің бақылауына алынды. Ал бөбектің қауіпті дертті қай жерде және кімнен жұқтырғаны тексерілуде. Айта кету керек, өткен тәулікте Ақтөбе облысы бойынша COVID-19 дерті 2 адамнан анықталды. Жалпы наурыз айынан бері өңірде 3243 дерек тіркелді. Қазіргі таңда науқастардың 97%-ден астамы дертінен айыққан. 3000-ға жуық медицина қызметкері коронавирусты жұқтыруына байланысты мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан өтемақы алды. Ал індеттен қайтыс болған 29 медицина қызметкерінің туыстарына өтемақы төленді. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің өкілдері мәлімдейді. Нұр-Сұлтан қаласында індетті жұқтырған 638 дәрігерге ақшалай қаражат тағайындалды. Айта кетейік, COVID-19-ды жұқтырған ақ халатты абзал жандарға 2 миллион теңге беріледі, ал кеселден қайтыс болған жағдайда олардың отбасына 10 миллион теңге төленеді. Алматы облысының Балқаш ауданындағы 8 медицина мекемесіне күрделі жөндеу қажет, немесе оларды қайта салу керек. Өткен ғасырдың ортасында тұрғызылған нысандардың әбден тозығы жеткен. Мәселен, Ақкөл және Қарой ауылдарындағы аурухананың қабырғасы сабан кірпішпен қаланыпты. Нысан жарамсыз деп танылған. Соған қарамастан дәрігерлер халықты сол жерде қабылдап келеді. Шағын ауруханадағы жиһаздар мен тиісті қондырғылардың да жаңартылмағанына біраз жылдың жүзі болды. Дәрігерлер де тапшы. Мамандардың дені зейнет жасына жетіп қалған не зейнеттегі кісілер. Айта кетейік, аталған ауылдар аудан орталығынан шалғайда орналасқан. Бұл бенсен ол совет одақ кезінде соғылған бенсен ғой. Содан бері есептесеңіздер енді бір 50-60 жылдай бұның өзі өмірі бар. Сонда бұған енді ремонт өте қажет етеді. Ол кезінде енді жаңағы ақсақалдар алқасы осы жерде қариялар болып бірнешелер қатты жазылған барған енді бұл жерде де ауылда мысалы 2000-дай халқы бар. Әлі де біз сол үміт үзбейміз. Алдағы уақытта 21-ші жылға Ақдала мен Береке ауылдарына жаңа фельдшерлік акушерлік пункт салынуға қазіргі таңда құжаттамалар дайындалуда. Сонымен қатар Қарой Ақкөл ауылдарының техникалық құжаттамалары дайындалып, сметалық жобаға ұсынылып отыр. Оның сыртында Бақбақты ауылдық ауруханасында күрделі жөндеу жұмыстарына қазіргі таңда құжаттамалар дайындалуда. Проектілық сметалық жобаға ұсынылды. Жалғастырайық. Қарағанды облысында қырылған үй құстарының саны 144-ке жетті. Осылайша Нұра ауданына қарасты 3 бірдей ауыл карантинге жабылды. Енді Изенді, Тассуа, Жараспай ауылдарындағы барлық үй құстарының көзі жойылады. Осы мақсатта эпизоотикалық жасақтар келіп жұмыс бастаған. Облыс бойынша 100 000 вакцина әкелінді. Бұл Нұра ауданынан өзге Бұқар, Жырау, Абай, Асакаров аудандарындағы қанаттыларға салынады. Сондай-ақ облыста жабайы құстардың жаппай қырылуы болмаған. Барлық жағдай жеке аулаларда тіркелді. Осы өңірде ережеге сәйкес жұмыстар атқарылып жатыр. Комиссия өз жұмысын бастады. Бұл жерде құс иелерін құстарды алып өлтіру жұмыстары жүріп жатыр. Сонымен қатар өлтірген құстарға өз тарапынан компенсация болады. Бұл жаңағы статистиканың бағасы бойынша.
арқалық құс фабрикасында бүгінгі күні қырылған қанаттылардың саны 400 мыңнан асты. Қазір бағылымда шамамен 90 мыңдай құс қалғаны. Олардың өзін аурудан ада деп айтуға келмейді. Қазір кәсіпорын карантинге жабылып, блок бекет орнатылды. Фабрика аумағына кіруге сондағы жұмысшылардан өзгелерге рұқсат жоқ. Шығын санағы әлі жүріп жатыр дейді жергілікті мамандар. Бізге мәлім болғаны, фабрикаға әлі күнге республикалық эпизоотикалық отряд бармаған. Сондықтан заласыздандыру жұмыстарын кәсіпорын жұмысшылары өздері атқарып келеді. Ақмола облысында 113 мың үй құсына вакцина салынды. Ветеринария басқармасы қызметкерлерінің айтуынша, демалыс күндері өлу дерегі тіркелмеген. Қазіргі таңда Жарқайың ауданындағы Шойынды көл ауылында өртеу жұмыстары аяқталды. Енді арнайы топ мамандары құс тұмауы тіркелген басқа елді мекендерге барады. Өңірдегі 6 ауданда карантин жарияланды. Өткен демалыс күндері Павлодар облысында құс тұмауының жаңа ошағы тіркелген жоқ. Бұған дейін індет тараған Железинка және Тереңкөл аудандарындағы бірнеше ауыл карантинге жабылып, кең ауқымды вакцинациялау жұмыстары қолға алынды. Бұл екі ауданның да табиғаты құс өсіруге қолайлы, өзен көлге бай өлкеде халық оны табыс көзіне айналдырған. Қауіпті кесел үй құстарын баудай түсірді. Железинка ауданының бір ғана жаңа жолдыз ауылында құс саны 4 мыңнан асады. Қазір оларды жою жұмыстары басталды. Мамандар 3-4 күн ішінде қанаттыларды дәрмен ұйықтатып, арнайы пеште өртеп жібереді. Ауыл 21 күнге карантинге жабылды. Осы ауданға қарайтын Ақтау ауылында 1539 құс осындай жолмен жойылды. Ал көрші тұрған Тереңкөл ауданының Трофимовка ауылында бұл жұмыстар аяқталған. Онда 2378 құс өртелді. Ауданда құстарды егу жұмыстары жалғасып келеді. 45765 құсқа вакцина жасалды. Індет ошағы тіркелген аумақтарды заласыздандыру жұмыстары қолға алынған және ветеринариялық қызметтің қатаң бақылауында. Жалпы облыс аумағында құс тұмауына байланысты ахуал әзірге тұрақты. Өзгеде жаңалықтарға. Атырауда сергек бақылау жүйесі іске қосылған күннен бері жүргізушілерге 43 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Оның 3,5 миллионы өндірілген. Жаңа жүйе мұнайлы өңірде 10-шы қыркүйектен бастап іске қосылды. Қазір 153 желілік жол учаскесі мен 51 жол қиылысында бақылау камералары орнатылып жұмыс істеп тұр. Сергектің тағы бір артықшылығы, ол қаладағы бұрынғы бейне бақылау камералармен ортақ жүйеге бағындырылған. Ол тек қала көшелеріндегі қозғалыс емес, шағын аулалар мен демалыс орындарындағы оқыс оқиғаларды да дер кезінде анықтай алады. Бүгінде алғашқы айыппұл арқалағандар анықтала бастады. Олар егер өз кінәсін мойындамаса немесе даулы мәселе болса, әкімшілік полициясына келіп арыздан алады. Күні бүгін сергек камералар арқылы 3408 құқық бұзушылық тіркелді. Айыппұл туралы Қазпошта сондай-ақ SMS хабарлама арқылы жіберіледі. Әрине, көптеген жүргізуші сергектің жұмысына сенімсіздікпен қарап отыр. Өткен аптада жол қозғалысы ережесін бұзған 20 жүргізуші полиция департаментінің әкімшілік полиция басқармасына келіп, бейнекамералары арқылы өздері тарапынан жіберілген бұзушылықтарға көздерін жеткізді. Шымкентте сыйақы алуы мақсатында 600 миллионнан астам теңгеге жалған шот фактуралар жасаған қылмыстық топ ұсталды. Қалалық экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері жүргізген жедел іздестіру шарасы нәтижесінде олардың іс жүзінде жұмыстарды орындамай, аса ірі көлемде шот фактура жазумен айналысқан анықталды. Алдын ала келіскен 4 азамат 615 миллион теңгеге жалған шот фактураларды жазу үшін 40 миллион теңгені сыйақы ретінде алмақ болған. Шымкент қаласы Абай аудандық сотының үкімімен айыпталушылар 3 жыл мерзімге шартты түрде бас бостандығынан айырылды. Батыс Қазақстан облысының Жәнібек ауданында интернет байланысы өте нашар. Мұның зардабын мектеп оқушылары тартып отыр. Шәкірттер ғаламтор желісіне әйтеуір бір қосылармыз деген үмітпен сыртта сағаттап жүруге мәжбүр. Ал шекаралас ауыл тұрғындары ресейлік ұялы операторларды пайдаланады. Тағы бір түйткіл оқушылардың көбінде компьютер мен ноутбук атымен жоқ. Айта кету керек, облыс орталығынан ең шалғай орналасқан бұл аудандағы 15 орта мектепте 2600 шәкірт білім алады. Аудан орталығындағы интернет жылдамдығы жақсы да, балалар оқуға мүмкіндігі бар. Бірақ бір қиындығы, бір уақытта, бір мезгілде көп балалар оқытушылар кірген уақытта ол жылдамдық төмендейді. Сондықтан көбінесе асинхронды вариантпен амалымен олар оқытуды жалғастырады.
Павлодар облысында 600 сауын сиырға арналған тауарлы сүт фермасы ашылды. Бұл елімізде сүт өндірісін арттыруға бағытталған маңызды жоба. Жаңа қала шаруа қожалығында бой көтерген заманауи кешенді Қазагро ұлттық басқарушы холдингінің аграрлық кредиттік корпорациясы қаржыландырған. Жаңа қала шаруа қожалығы 2000-ші жылдары құрылды. Асыл тұқымды шаруашылық сементаль сиырларын өсіреді. Биыл өндіріс қуаттылығын арттыруға қол жетті. Жобаны аграрлық кредиттік корпорациясы ырыс бағдарламасы арқылы қаржыландырды. На сегодня это самые льготные условия. Бүгінгі күні бұл ең тиімді несие шарты 6% құрайды. Қаржыландыру мерзімі 10 жыл, оның 2 жылына жеңілдік беріледі. Жобаны толығымен қаржыландырдық. Тауарлы сүт фермасына жабдықтар Германиядан әкелінген. Мал қораларының құрылысына отандық өндірушілердің материалдары қолданылды. Аграрлық кредиттік корпорациясының қаржысына немістің телескоптық тегіші мал азығын араластыратын техника алынған. Мы уже заказали коров с Германии, именно с Баварии. Біз сиырларға Германияға тапсырыс бердік. Бавариядан 510 бас сименталды тұқым ірі қара келе жатыр. Олар келер жылдың басында төлдей бастайды. Тауарлы сүт фермасы жылына 2800 тонна сүт береді. Мал алуға жергілікті сүт зауыты үлес қосты. Бұл екі кәсіпорын өзара стратегиялық әріптеске айналған. Прибавление молока это порядка 15 тонн молока. Тәулігіне 15 тонна сүт қосылатын болды. Соңғы кезде шикізат тапшылығы сезіле бастаған еді. Біздің өндіріс үшін бұл қомақты үлес. Жаңа тауарлы сүт фермасын қаржыландыру мультипликативтік нәтиже берді. Ауылда жаңа жұмыс орындары ашылып, әлеуметтік нысандар бой көтерді. Қарлығаш Қасиетова, Марат Егіліков, Хабар 24, Павлодардан. Алматы қаласы бойынша 233 адам праймериз қатысушысы ретінде тіркелді. Бүгін Нұр Отан партиясының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек Алматыда партия мүшелерімен кездесіп, партия ішілік іріктеу іс-шарасының маңыздылығын талқылады. Алматыда саяси додаға қатысуға әйелдер мен 35 жасқа дейінгі жастар белсенді, ал салалар бойынша бизнес, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері белсенді қатысуда. Сонымен қатар праймериз қатысушылар арасында ерекше қажеттіліктері бар адамдар, көп балалы аналар және қандастар да бар. Партия төрағасының орынбасары саяси жүйедегі өзгеріс жергілікті мәселелерге назар аударуға мүмкіндік береді деді. Айта кетейік, праймериздің дауыс беру кезеңі 1-3 қазан күндері өтеді. Саяси жүйені өзгерткен кезде партиялар халықпен тығыз етене жұмыс істейтін болады. Неге десеңіз, бұрын осында қажеттілік болмаған. Неге десеңіз, енді сайлауды өткізу ол үлкен қаражат талап етеді. Ал депутаттар жеке мандатпен өткен соң партияның қажеттіліктері жерде болған жоқ. Ал енді басқа партияларда өзінің осы бағдарламасын сайлауды ұсынып, халықпен жұмыс істеп, сол арқылы халықтың жалпы пікірін біліп, оны билікке жеткізу керек. Соңғы ақпарат бойынша жексенбі күнгі қақтығыстан кейін Әзірбайжан мен Армения күштері арасында атыс қайта басталған. Әзірбайжан қорғаныс министрлігінің мәлімдеуінше Армения жасақтары Тер-Тер қаласын атқылауға көшті. Армения қорғаныс министрі Арцрун Аванесян да Таулы Қарабақта ұрыс жүріп жатқанын хабарлайды. Кей жерлерде зеңбіріктер қолданылуда. Әзірбайжан күштері смерч реактивті атқылау жүйесінен оқ жаудырған. Қазақстан таулы Қарабақтағы Армен-Азербайджан қақтығысының ушығуына аса алаңдаушылығын білдіреді. Бізге достас Азербайджан Республикасы мен Армения Республикасын жағдайды тұрақтандыру үшін барлық шараларды қабылдауға шақырамыз. Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары жөніндегі кеңестің қазіргі төрағасы ретінде кеңестің сенім шаралары пакетін пайдалануды ұсынамыз делінген сыртқы істер министрлігінің ресми сайтында. Еуропалық одақ Әзірбайжан мен Арменияның тез арада әскери қимылдарды тоқтатуға шақырды. Бұл туралы Еуропалық одақтың сыртқы істер және қауіпсіздік саясаты жөніндегі жоғарғы өкілі мәлімдеді. Таулы Қарабақтағы қақтығысты реттеу үшін Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы Минск тобының тең төраға елдерінің аясында еш талап шартсыз шұғыл түрде келіссөз бастау керек. НАТО бас хатшысының Орталық Азия бойынша арнайы өкілі Джеймс Апатура да тараптарды қақтығысты дереу тоқтатуға шақырды. Солтүстік альянс басшысының өкілі бұл жанжал әскери жолмен шешілмейтінін айтып, бейбіт келіссөздерді бастау қажеттігін ескертті. Осы ретте НАТО Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының Минск тобын қолдайтынын мәлімдеді.
Дәл қазір аздаған жарнама, бірге көрейік, сәлден соң жалғастырамыз. Әлемде коронавирустан қайтыс болғандардың саны 1 миллионнан асты. Дертті жұқтырғандар 32 миллионға жеткен. Бұл туралы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері мәлімдейді. Өлім жетім Ақш, Бразилия және Үндістанда көп тіркелуде. Құрама Штаттарда вирустан 204 мың адам көз жұмса, Бразилияда 141 мың науқас бақилық болған. Үндістанда бұл көрсеткіш 95 мыңнан асты. Дертке шалдыққандар бойынша да осы үш мемлекет көш бастап тұр. Соңғы бір тәулікте әлемде 277 мың адам вирусты жұқтырған. Халықаралық ұйым коронавирусқа қарсы вакцина пайда болғанша індеттен 2 миллионға дейін адам өлуі мүмкін дейді. It's certainly unimaginable. 2 миллион дегенге әрине ешкім сенбейді. Бірақ 9 айда 1 миллион адамнан айрылсақ, вакцина пайда болғанша тағы осыншама науқастың көз жұмуы әбден ықтимал. Қазір вирустың таралуын тоқтатуға күш салу қажет. Мадридтің Вальекас ауданында наразылық шеруі өтті. Көшеге мыңдаған адам шығып, ауданның карантинге жабылуына қарсылық танытқан. Полиция онда бақылау бекеттерін орнатып, қаланың өзге аумағынан бөліп тастады. Тек жұмысқа баратындар ғана ары-бері қатынай алады. Коронавирус індеті негізінен Мадридтің ең кедей аудандарына тарап кеткен. Жалпы шаһардың 37 ауданы оқшауланды. Онда 800 мыңдай адам тұрады. Індет басталғалы Испанияда 700 мың адам вирус жұқтырып, 30 мыңнан астамы көз жұмған. Наурыз айының ортасында елде қатаң карантин енгізілген болатын, ал маусымда шектеу шаралары жеңілдетілген еді. Алайда қазір індет қайта дендеді. Осыған байланысты Испанияның жеке аймақтары карантин тәртібін енгізуге мәжбүр. Израильде премьер-министр Бениамин Нетаньяхуға қарсы шерулер жалғасуда. Мыңдаған адам тағы премьер-министр резиденциясы алдына жиналып, қызметтен кетуін талап етті. Халық үкімет басшысы қызметін пайдаланып жемқорлыққа барды деген деп айыптап отыр. Және қатаң карантин тәртібін қайта енгізуді сынға алды. Полиция шерушілерді тарату үшін күш қолданып қақтығыс болған бірнеше адам қамауға алынды. Израильден дәтке байланысты қатаң шектеулер қайта енгізілген. Үйден азық түлік пен дәрі-дәрмек сатып алу үшін ғана шығуға болады. Жуық арада көптеген жұмыс орны қайта жабылуы мүмкін. Ал дерекке қарағанда соңғы уақытта күн сайын 8 мыңнан астам адамнан вирус анықталған. Осы Израильде қатаң карантин шаралары енгізілді дедік. Қазірдің өзінде қалалар арасында қатынас шектеліп, азық-түлік дүкендері мен дәріханалардан өзге барлық мекеме жабылды. Таяу шығыстағы жағдайды тілшіміз тарқатсын. Індеттің алғашқы толқынында Израильде вирустан қайтыс болған әр адам туралы хабарланып, оның өткен өмір жолымен нендей кәсіппен айналысқаны жөнінде қысқаша баяндалатын. Енді жергілікті жаңалықтарда қайтыс болғандардың жалпы саны ғана айтылып жатыр. Дәрігерлер әр науқастың өмірі үшін күрескенімен медициналық керек-жарақтардың қор көлемі күннен күнге азайып баратынын айтады. Мұндай сәтте Израиль медицинасы да қауқарсыз. Адамдардың медициналық бетперде тақпайтын айтпағанда той томалақтарға барып, бибилеп, дастархан басында арақашықтық сақтамайтын көріп жүрмін. Осымен жеткілікті. Доғарыңдар, ояныңдар, кез келген нәрсенің шегі болады. Қазіргі шынайы жағдай мүлдем басқа. Бүгіннен бастап шұғыл әрекетке көшіп күресуіміз керек. Әсіресе мереке күндері оқшаулануға тура келеді. Егер бұл талапқа көнбесек, апталап, айлап карантинде отырамыз. Сондықтан ес жинауға әлде кеш емес. Күн сайын Израиль халқы вирус белгілерін анықтау бойынша 60 мың тестілеуден өтеді. Бұл әлемдегі ең жоғары көрсеткіш. Сынама тапсырғандардың 11%-інде індеттің іздері анықталып жатыр. Медицина мамандары осыған алаңдайды. Қазірдің өзінде көптеген ауруханаларда орын жоқ. Құрал жабдықтардан бұрын кәсіби кадрлар тапшы. 18 операционных. Орталығымызда 18 операциялық бөлме жабылды. Тек бас дәрігердің шешімі бойынша шұғыл операцияларға басымдық беріледі. Анестезиолог дәрігерлердің барлығы жоспарлы наркоз берудің орнына бірінші кезекте вируспен күресуге ден қойды. Израиль вирустың алғашқы кезеңінде зерттеу жүргізіп, халық арасында індетке қарсы ұжымдық иммунитет қалыптаспай жатқанына көз жеткізді.
даже в таких местах, как... Вирус көп жоқтырған Италия мен Испания сияқты елдердің өзінде ұжымдық иммунитет бірден қалыптаспады. Мәселен, Мадридте антидене деңгей небәрі 11%. Бірінші толқын салдарының бірнеше 10 000-дан адам қайтыс болды. Тек арнайы екпе құтқаралады, дейді медицина мамандары. Бірақ бәрінен бұрын көпшілікті қашан бәрі аяқталады деген сауал мазалайды. Болжам бойынша тағы бір жыл шыдау керек. Өйткені екінші толқыннан кейін сәйкесінше үшінші толқын болуы әбден мүмкін. Я думаю, что будет несколько. Бір емес бірнеше вакцина ойлап табады деп сенемін. Және ол вакциналарды тұмауға қарсы салатын екпелер сияқты жыл сайын алуымызға тура келеді. Қалай болғанда да қазіргі әлем алдында тек бір мақсат тұру керек. Екінші толқынның алдын алу. Бола қалғанның өзінде салдарын мейлінше азайту, адамзаттың жаппай қырылуын болдырмау. Осыған байланысты Израильдегі ахуал оңалмаса, карантин режимі тағы ұзартылады. Мейірлан Алтынбек, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль. Барселонаның танымалы Лисео театры көрермендерге есігін қайта ашты. Мәдениет ошағында барлық сақтық шаралары қарастырылған. Ғимаратқа адамдар тек бетпердемен және дене қызуы тексерілген соң ғана кіргізілді. Театрдың ішінде әлеуметтік қашықтық сақталып, адамдар бір-бірінен алшақ отырғызылды. Алғашқы кешті канадалық опера әншісі Сондра Радановский мен поляк теноры Петр Бечал ашты. Айта кетейік, Лисео театр маусым айында да концерт берген, бірақ ол кезде залдағы орындарға құмырадағы гүлдер қойылып, ал қойылымды адамдар онлайн көрген еді. Парижде адамдарға пышақ ала жүгіріп, екі адамды жаралаған қылмыскер Шарли Эбдо журналының ұжымынан кек алуды көздеген. Пәкістаннан келген 18 жастағы азамат қылмысын мойындады. Бұл туралы жергілікті полицияға сілтеме жасап, Рейтерс агенттігі хабарлайды. Еске сала кетейік, өткен жұма күні Шарли Эбдо журналының бұрынғы кеңсесінің жанында жас жігіт адамдарға пышақпен шабуыл жасап, екі кісіні жаралаған. Ол мұндай әрекетке басылымның Мұхаммед пайғамбарды екінші рет келемеждеп сурет салған үшін барған көрінеді. Ақштағы тәртіпсіздіктер тоқталар емес, бүгін елдің солтүстік батысындағы Портленд қаласында Black Lives Matter белсенділер мен жергілікті полицияның арасында қақтығыс болды. Салдарынан 20-ға жоқ адам қамауға алынып, жарақат алғандар да тіркелді. Портленд қаласында полицияның қатыгездігі мен нәсілшілдікке қарсы наразылық шараларының өтіп жатқанына 4 айдың жүзі болды. Сондай-ақ мұндай наразылық шараларының өтуіне қарсылық білдіріп, күш көрсетіп жатқан топтар белсенділік танытуда. Аталмыш топтардың айтуынша, протесттер қаланың тыныштығын бұзып, бүлік шығарудан басқа ешқандай нәтиже бермейді. Бұл тек сайлау алдындағы саяси топтардың қақтығыстарына әкеліп соғады. Біз Портланд қаласының өзгергенін қалаймыз. Және біз сияқты азаматтардың көшеге шығып тәртіпті қадағалауы маңызды деп ойлайым. Тәртіпсіздіктердің болып жатқанына 120 күн өтті. Осы уақыт аралығында ештеңе өзгермеді. Баяғы жартас, сол жартас. Естеріңізге сала кетейік, Портландтағы жаппай тәртіпсіздіктер мамырдың соңында Миннеаполис қаласындағы 47 жастағы афроамерикалық Джордж Флойдтың өлімінен кейін басталған болатын. Ақшта республикалық және демократиялық партияның президенттікке үміткерлері Дональд Трамп пен Джо Байден арасында пікір сайыс өтеді. Алғашқы дода 49-тің 29-ына белгіленген. Іс-шара Огайо штатындағы Кливлендте жүреді. Дебатта коронавирус және індетпен күрес, экономикалық жағдай, нәсілшілдік сынды 6 мәселе қарастырылады. Әр тақырып 15 минуттан талқыланып, сайыс 1,5 сағатқа созылады. Ағой басшысы шараға күнделікті дайындалып жатқанын айтты. Ал алғашқы бетпе-бет пікір сайыстан кейін Трамп пен Байден арасында екінші кездесу 15-ші қазанда Майами қаласында өтеді. Президент Дональд Трамп 2001-2005 жылдар арасында табыс салығын төлемеген, бұл туралы Нью-Йорк Таймс газеті хабарлайды. Басылымның жазуынша, олар тек Трамп президенттігінің алғашқы жылдарына қатысты мәлімет алған, ал 18-19 жылдарға қатысты дерек табылмаса, 16-17 жылдар ағой басшысы жылдық кірісі үшін $750 салық төлеген. Бұл Трамптың 300 миллион көлемінде қарызы барын көрсетеді, дейді басылым. Алайда Дональд Трамп бұл ақпаратты жоққа шығарып, жақын арада өз сөзін айғақтайтын дәлел жариялайтынын мәлімдеді.
Мен салық төлеуден ешқашан жалтарған емеспін. Жуық арада бұны дәлелдеймін. Мұндай оқиға бірінші рет болып тұрған жоқ. 4 жыл бұрын осындай мәселе көтеріліп, ол жалған болып шыққан еді. Калифорнияның солтүстігінде ормандағы өртке оранды, бұл жолы өрт ақыштың шарап шығару аймағының орталығы саналатын Напа жазығына жақын жерден шыққан. Желден жалын тез тарап 800 гектар жерді күлге айналдырды. Табиғат апатына байланысты жүздеген үй эвакуацияланған. Тағы 1,5 мың адамды көшіру қарастырылып жатыр. Аймақтағы электр компаниясы 16 округте желілерді уақытша ағытты. Айта кетейік, Калифорнияда биыл жыл басталғалы 8 мыңнан астам орман өрті тіркеліп, 14 мың шаршы шақырым жер жанып кетті. 26 адам қаза тауып, 7 мыңнан астам ғимарат өртеніп кеткен. Ал еліміздің 9 өңірінде дауылды ескерту жарияланды. Синоптиктердің айтуынша Қарағанды, Қостанай, Жамбыл, Алматы, Қызылорда, Түркістан облыстарында термометр бағаны 0-ден төмен болады. Солтүстік Қазақстан, Ақмола облыстарында тұман түсуі мүмкін. Ал Ақтөбе облысында өрт қаупі сақталып отыр. Әзірге айтарымыз осы. Дені қойып тыңдағандарыңызға рахмет.